Алдағы уақытта самұрық-қазына, Самұрық-энергия, Қазақстан темір жолы, Қазатом өндіріс ұлттық компаниясы бар. Тағы да көптеген ұлттық компаниялардың халықтық IPO-ға саламыз, шығарамыз деп отыр ғой. 2015 жылдың соңы, 2016 жылға, 19-20 жылға дейін жоспарлап отыр. Қазіргі мына дағдарыс сәтінде бұндай сатылымға шығару өзінің жемісін бере ме, жоқ қоя тұрған дұрыс па сізіңше? Мен ойымша қоя тұрған дұрыс, өйткені қазір дағдарыс қазір күшейіңкіреп келе жатқан сияқты ғой. Өткен жолы премьер-министріміздің өзі жаңа экономикалық саясат жасау керек деп бюджет. Яғни бұл тұрғыда әзірге сатудың сіздің ойыңызша? Меніңше тоқтата тұру керек. Тоқтата тұру керек. Бағдарламаны тоқтата тұру керек. Содан кейін тағы да ойластырып, бұл бағдарламаны қалай желтіретін жолдары бар ма, соны ойластыру керек. Енді мынандай сұрақ туады. Жалпы бізде 17 миллион халық болса, соның 90 мыңы да қазіргі уақытта осы сатылған акциялардың иесі екен. Бірақ 90 мың адам сатылған акция құнды қағаздарды алып қойғанмен, қор биржасында үнемі сауда айналымы алып сату жағында негізінен 2000-дай ғана адам белсенді екен. Қалғандары ары қарай құнды қағаздарды мен не істеу керек екенін білмей ме, жоқ әлде ынталы емес онымен жұмыс істеуге. Жалпы біздегі еліміздегі қаржылық сауаттылыққа қандай баға берер едіңіз? Енді қаржылық сауаттылық енді осы сандарға қарап төмендейміз ба, жоқ әлде бұл халықтың санымен есептегенде дұрыс па әлде? Енді бір жағынан қарасаңыз дұрыс деп айтуға болады, өйткені ол 90 мың адам мүмкіндігі акцияны сатып алуға мүмкіндігі бар адамдардың саны солай негізінде. Үкімет тегін істеген жоқ қой, 150 мың, 170 мыңды. Яғни мүмкіндігі бар адамдардың көпшілігі алды. Бұған енді қаржылық сауаттылық әсер етті ме, әсер етпеді ме? Әрине әсер етті деп ойлауға болады. Өйткені бағдарлама жүргізілген кезде Самұрық-қазынаның деңгейінде, Қазтрансойл компаниясының деңгейінде, Килоктың деңгейінде үлкен үгіт насихат жұмыстары жүргізілді ғой. Газет, интернет ақпарат құралдарының барлығында жүргізілді жаңағы. Сондықтан қаржылық сауаттылық енді ол біртіндеп келетін нәрсе ғой. Бір күнде ашылып халық сауатты болып толық шыға келмейді. Ол біраз уақыт керек. Сондықтан көш жүре түседі деген бұл жерде. Яғни сіздің сөзіңіздің қорытындысы бойынша біздің қаржылық сауаттылық осы биржа саласында, мәселе жалпы халықты айтып отырған жоқпыз, биржа саласында әлі де төмендеу деп қорытындыға келуге бола ма? Әрине. Бір жағынан сөйтіп айтуға болады. Енді тағы бір осыдан бір сұрақ туады. Осы қор биржасындағы құнды қағаздарды, акцияларды сатып алумен айналысатын брокерлік компаниялар бар. Бұлардың белсенділігіне қалай баға бересіз? Мүмкін төмен болуына осы брокерлік компаниялардың акцияның иелерімен жұмыс істеуінің аздығы шығар себеп болып отырған шығар. Енді оларды бір жағынан бұл жеп отырған наны, олар брокерлік компаниялар. Өйткені акциялар сатылған кезде сол акцияларды тікелей сатуды ұйымдастырған делдал болған ортадағы брокерлік компаниялар ғой. Енді науқан біткеннен кейін, яғни сатып алу біткеннен кейін үзіліс, осылай демалыс болып тұрған шығар қазір. Өйткені өзіңіз айтып отқандай бір 2 мыңдай адам активті қимылдайды деп. Негізінде бір жағынан 90 мың адамның 2 мың адам ғана активті қимылдап жатқаны заңды. Өйткені мен айтқандай бұл табиғи монополиялар ғой. Яғни бұл инфраструктуралар. Инфраструктураға салынған ақшалар бір айда немесе бір жылда қайтпайды. Бұл ондаған жылдарға бұл ұзақ ақшалар. Яғни бұлған ақша салғандар варант, ұзақ жылдық, ұзақ мерзімді табыс әкелетін түрлері дейсіз ғой. Сондықтан ол күнделікті табысына, шайпылуына жетпей жүрген адамдар бұған қатысқан жоқ. Бұған артық ақшалар барлар қатысты. Сондықтан олардың пассивтік қимылдамай отырғаны түбінде дұрыс негізінде. Алдағы уақытта тағы да бірнеше компания сатылады деп жатырмыз. Үкіметтің жоспары бойынша халықтың 1%-ға дейін осыған барса, бұдан науқан бітеді. Болашақта осы халық
үнемі осы қалпында акционер болып қалады деп ойлайсыз ба, жоқ әлде біртіндеп белгілі бір топ ойыннан шығып, белгілі бір топ негізгі адамдар қалуы мүмкін бе? Бұндай бір жорамал қорқыныш дейміз ба, айта аламыз ба бұндай? Ол енді Жоқ әлде көбейе бере ме болашақта бұл? енді мысалы сатып алғандарды қазір 90 мыңда есептеп көрейік шамасы. Осылай болжап көрейік. Әрине бір бөлігі әртүрлі жағдайлармен жаңағы ақша керек болып қалады, жаңағы Ойыннан шығып қалуы мүмкін. Иә, ойыннан шығып қалады. Екіншісі бір кезде мынау спекулянт дейміз ғой, жаңағы спекулянттар осы қаржы нарығындағы, олар жаңағы бір кезде бағаны көтеріп жібереді, бір жерде түсіріп жібереді. Сол кезде жаңағы бір тобы сол жаңағы көтерілген кезде акциясын сатып жібереді. Одан кейін түсіріп жібереді да, сол түбінде жаңағы белгілі бір топ сол негізгі акцияны қолдарына жинайды. Ал ол топ мысалы Қазтрансойлды алсаңыз да, Кеоптты алсаңыз да, жаңағы айттым ғой, бұл инфраструктурлық құрылымдар, бұл жаңағы Қайтадан өздеріне алу мүмкін. Мысалы қазақ мұнайы, мысалы Қазтрансойлды алып қарайық, мысалы қазақ мұнайы бір 50-60 жылға жетеді дейді, мысалы бір мәлімет бойынша. Яғни Қазтрансойл дан қазақ мұнайы соңғы тоннасы ағып біткенге шейін соның акциясын алғандар дивиденд алып жата береді. Сондықтан көрдіңіз бе, сол 50-60 жыл естілген нәрсе негізінде. Ал сондықтан бұл негізінде әдейі ойластырылған, белгілі бір топтың мүддесін көздейтін, ат төбеліндей топтың мүддесін көздейтін бағдарлама деп басында айттым. Соны тағы да осылай қайталайсыз. Қазіргі жағдайда ақшаны акцияға салған тиімді ме, жоқ әлде банкте депозит ашып салған тиімді ме? Енді қазіргі жағдайда депозитке салған тиімді, өйткені депозиттің проценті жоғары, содан кейін кепілдік жоғары, қазір 10 миллион теңгеге дейін жаңағы кепіл береді ғой. Сондықтан екіншіден қараңыз, жаңағы біздің қор нарығы міне қанша жыл болды, қор нарығы, әсіресе қор нарығының ішіне алып қарасаңыз, акция нарығы бізде дамымай отыр. Дамымай отыр дегенде, мысалы қараңыз, егерде Казенің жаңағы мысалы 2014 жылғы ең соңғы мәлімет қой енді, соның сатылымының 100% деп алсаңыз, ал енді акциялардың үлесінен 0,3% келеді. 0,3% келеді. Яғни бізде жаңағы акциясы сатылып атқан компаниялар саусақтан санарлықтай ғана. Көптеген компаниялар бар, олар листингі, мына қазірде жаңа листингі шығады, листинг компаниясы ретінде. Бірақ ашық қор нарығы ретінде сатпайды, басқа жолдармен тіке келісім арқылы сатылады. Ал енді бұның басты себебі ол компаниялардың көпшілігінің жабық екендігі. Ол акционерлерінің иесі офшорда тұрғандығынан. Соңғы кезде біраз мәліметтер жарияланды ғой, мысалы алғашқы 2010 жылға дейін 128 миллиард доллар офшорға шықты деген бір мәлімет болды. Жақында тағы бір мәлімет шықты, соңғы 10 жылда 100 миллиард доллар кетті деп. Ал солардың бәрі офшорда тұрған компаниялар ғой. Ал офшорда тұрғаннан кейін олар басқа нелері бар, көздері бар, қаржы табатын. Сондықтан біздің компаниялар шықпайды біздегі қор нарығына. Қор нарығында биржаға сырттағы басқа елдердегі биржаның әсері қандай? Осы біздегі акциялардың құнының түсуіне немесе сәлде болса көтеріліп жатуына енді ықпалы бар ма? Біз енді ғаламдық экономика болғаннан кейін ол ықпалы әрине бар. Өйткені мысалы енді долларды алып қараңыз, немесе теңгені алып қараңыз, немесе акцияны алып қараңыз, бір-бірімен байланысып жатыр ғой. Кеше мысалы февраль айында болған девальвация, мысалы 2014 жылы
Мысалы біздің компаниялар, мынау экспортқа жұмыс істейтін компаниялар, солардың акцияларын 20-30%-ға дейін өсіріп жіберді.